Саламатсыздар ма? Мен бүгін Масла Кыдыралиев жайлы живой отзыв айтқым келіп отыр. Өйткені біз оны өзіміз қазір 4-5 айдың көлемінде қолданып келеміз. 2025 жылдың маусым айында мамама диагноз қойылған болатын, Т-лимфома клеточный деген. И шоктың 6 курсын назначить етті. Біз июль айынан бастап сол назначениелерді алдық. Сөйтіп жан-жақта іздеу барысында Инстаграм арқылы Масла Кыдыралиеваны таптық. Сөйтіп 51-сінде біз 50 миллиграммын алып іштік. Бір каплядан бастап 21 капляға дейін жағдайымыз жақсарды. Алып атқан еміміз де қонымды болды, және побочный эффектілері көп көрінген жоқ. Жағдайымыз содан жақсарып, анализдеріміз көтеріліп, гемоглобиніміз біздің 107-ге дейін шықты. Содан кейін біз екінші курсын алдық, 100 миллиграммын алып 3 айдан бері ішіп келеміз. Енді біз бүгінгі таңда последний ПЭТ-ға біз декабрьде түстік. Декабрьдің 27-сі күні түстік. Сол кезде бізге айтты, енді ешқандай пока ем алмайсыздар, 3 ай под наблюдением жүресіздер и динамики 3 айдан кейін түсесіздер деді. Март айында біз түстік ПЭТ-ға. Сөйтіп қайтадан врачымызға барып едік, бізді дальше наблюдениеға жіберді. Енді әуелі Алла, дәрігерлер бар, осы Масла Кыдыралиевтің арқасында деп ойлаймын. Анашым бүгінгі күнге ешқандай бөтен ем, ондай ешнәрсе қабылдамайды, тек под наблюдением анализ тапсырып қарап отырамыз. Қазір анашым өте жақсы, Аллаға шүкір. Енді 3-ші курс алайын деп жатырмыз. Қазір ПЭТ-ның өзім күнде көріп отырмын, жағдайының жақсы екенін көріп отырмыз. Сол рахмет айтқым келеді, және оны любой адамға қолдануға болады деген, ол негізінде менің түсінігім бойынша бір кәдімгі живой клеткалар сияқты ма, мен оны қалай екенін түсіндіре алмаймын, бірақ өзімнің анам соны қолданғалы қазіргі күнде біз жақсымыз, Аллаға шүкір. Еш жерде учетта ондай да жоқ. Біз қазір тек сол майды как дополнительный не ретінде қолданып алып ішіп жатырмыз. Әлі де қолданамыз, Құдай бұйырса. Сіздерге рахмет.